Бүгін әлемдік мұнай бағасы тағы арзандады. Таңертең Брент сұрыбының бір баррелі 49,3 долларға түскен. Ал WTI мұнайы 44,7 долларға арзандады. Өткен аптада қара алтын құны 10%-ға қымбаттап, рекордтық көрсеткішке жеткен еді. Бұған қоса Азияның қор биржалары да құлдырап жатыр. Қытайдың басты Шанхай композит индексі бүгінгі сауда-саттықта 2,5% жоғалтқан. Жапония, Оңтүстік Корея, Австралия қор индекстері де бірнеше сатыға төмендеді. Бұған Қытай экономикасының бәсеңдеуі жалғаса беруі мүмкін деген мәліметтің тарауы себеп. Әлемнің екінші экономикасының ахуалы туралы баяндама ертең жарық көреді.